Номер 2 жалпы білім беретін мектептің 6А сынып оқушысы Пулатова Толғанай. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытқа жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан: Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.